Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі сіздерге духовкада пісірілген кабачки түрін көрсеткім келеді. Міне осындай керемет рецептпен бөліскім келіп тұр. Осындай керемет болып шығады. Дәмі дегенде, түрі дегенде әдемі болып тұр. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Және де осы видеоны соңына дейін көрулеріңізді сұраймын. Алдымен кабачкиімізді шеттерін алып тастаймыз. Мындай жаман жерлерін де алып тастаймыз. Жақсылап осылай кесіп аламыз. Мінекей барлығын осылай турап жақтық. Енді жақсылап үстінен тұз себіп аламыз. Сүйіп қойдым. Панировочный сухарийіміз қажет. Және де жұмыртқамыз қажет. 2 жұмыртқа, тұзын салып қойдым. Енді жақсылап осыған кабачкиімізді сухарийға бір жақ бетін салып, және де кабачкиімізді алып, жұмыртқамызға бір жақ бетін салып аламыз. Және де панировочный сухарийға сол жабылған жағымен салып аламыз тоже. Мінекей жағып алдық. Енді оны пергамент қағазына саламыз. Қалғандарын да сөйтіп шығамыз. Жұмыртқамызға салдық бір жақ бетін алып, енді сол жағымен панировочный сухарийға салып шығамыз. Мінекей. Осылай. Барлығын тізіп шығамыз осылай.
мінекей осылай барлығын тізіп салып шығамыз да духовкамызға 180 немесе 200 градуста бір 10 минутқа салып қоямыз. Кабачкаларымыз пісті. Екінші жағын аударамыз да үстіне майонезімізді жағамыз. Және де петрушкаларымызды саламыз. Мен майонездің ішіне мен чеснок салдым, кішкене горчица салдым, тұз салдым. Барлығын араластырдым және де ортасына петрушкамды салып жатырмын. Енді жақсылап ораймын. Мінекей осындай керемет болып шығады. Духовкада жасаған тиімдірек. Ал майға қуырса больше жирі болады. Осылай барлығын жасай береміз. Мінекей осындай кабачкаларымыз керемет болып шығып жатыр. Қалғандарына тура осылай жасап шығарамыз. Мінекей біздің духовкада піскен кабачкиміз дайын болды. Осылай керемет әдемі болып шығады. Міндетті түрде сіздер де осыны қайталаңыздар үйде. Бір істегеннен сразу шығады. Және де ең бастысы мен каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.